Нурсултан Назарбаев мемлекеттік биліктің тармақтар арасында өкілеттіктерді қайта бөлі мәселер бойынша жұмыс тобын мен кездесті деп хабарлайды Тенгриньюз. Президент өкілеттерге мысал ретінде басқарудың жаңа органдарын құру мен бағдарламалар бекіту екенін айтып өтті. Мысалы, бағдарламаларды бекіту мәселесі үкіметте кадрлық тағайындаулар, басқарудың жаңа органдарын құру сияқты өкілеттіліктер мен үкімет пен парламенттің құзыретіне өту мүмкін, деді Нурсултан Назарбаев. Сондай-ақ елбасы мемлекеттік басқару жүйесін парламенттің рөлін арттыру қажеттігін айтып өтті. Еске сала кетейік, осыған дейін елбасы мемлекеттік биліктің тармақтар арасында өкілеттіктерді қайта бөлу мәселелер жөніндегі қол қойған болатын. Жұмыс тобын Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің басшысы басқарады. Оның құрамына Қазақстан Республикасы парламентінің, үкіметінің, жоғарғы сотының, өзге де мемлекеттік органдардың өкілдері, сондай-ақ заңгерлер қоғамдастығы мен ғылыми сараптамалық қауымдастықтың өкілдері кіреді.